Балаларымызды бәлекеттерден, қауіп-қатерден қалай сақтаймыз? Жас бала анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деп тұрады. Екіншісі білсем екен, көрсем екен, үйренсем екен дейді. Бұл да Абайдың 7-ші қара сөзінде айтылған. Осы екі типтегі баланы қалай тәрбиелеген дұрыс? Дұрыс адам болып шығу үшін не істеу керек? Хадистерге үңілсек, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уә сәлем әкесінің баласына қалдырған ең үлкен мұрасы оны жақсы тәрбиелеуі дейді. Имам Мүслім жеткізген. Мейірімділік, жұмсақтық, жанашырлық дегенді бала жас кезінде сіңіріп өседі. Үйрету, көрсету, әсіресе ештеңе айтпай-ақ, жай ғана үлгі болу арқылы да күшті тәрбиелеуге болады. Шынайы мейірімді болу, өзіңнен гөрі басқаларға қамқор болу, өзгенің мүддесін өз мүддеңнен жоғары қою деген сөз. Мейірімді адам әрқашан басқаларға көмекке келіп, әркез жақсылық жасағысы келіп тұрады. Әр адамның мейірімді қайырымды болуы оның отбасындағы тәрбиесіне, өскен ортасына да тікелей байланысты. Қазақ халқы қашаннан балаларын ата-анаға, өзінен кішілерге қамқор болуға баулып отырды. Атаңа не қылсаң, алдыңа сол келеді дейді. Тойтарыс беруге үйрету. Ұлының мықтыда шымыр болып өсуіне, әрі өзі үшін тұра алуына және ненің дұрыс, ненің бұрыс екендігін үйретуде әкенің орны бөлек. Қай кезде арандатушы адамға көңіл аудармай кетіп қалуды, не болмаса жәбірлеушіні маңайына қалай жолатпай қою керек екендігін әке ғана үйрете алады. Әке ғана ұлына өз өнегесімен адамдарға мейірбан болуды үйрете алады. Ең бастысы, мейірбан болу әлсіздікті білдірмейтіндігін түсіндіру. Ол, қыз, Алла тағаланың бізге берген аманаты. Раббымыз олардың тәніне де, жанына да жақсы тәрбие беруімізді өсиет еткен. Келешекте келеңсіз жағдайларға кезікпес үшін, ата-ана балаларына жақсы тәрбие беруі қажет. Олай болмаған жағдайда бала тәрбиесінде қорлық көріп, тығырыққа тіреліп, өкінішке бой алдыратын жағдайлар өмірде көптеп ұшырасып жатады. Өкініш пен опық жеудің алдын алу жолында Алла тағала Құранда, «Әй, мүминдер! Өздеріңді әрі үй, іштеріңді отыны, адамдар мен тастардан болған оттан қорғаңдар» деген. Тахрим сүресі 6-шы аятта. Бала Алланың бізге берген аманаты болғандықтан, олардың өмірін қауіпке итермелемеу керек. Бұл үшін Алланың алдында жауап беретініміз ақиқат. Баланы тәрбиелейтін ата-ана болғандықтан, Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уә сәллям былай дейді. Ешқандай әке баласына жақсы тәрбиеден басқа артық еш нәрсе бере алмайды. Имам Мүслім жеткізген дейді. Сондықтан әке-шеше әуелі баланың дұрыс тәрбиесін өз отбасынан бастаса, жүрегіне, санасына, Аллаға деген сенімін орнықтыруы және Құранның ақылағымен тәрбиелеуге көңіл бөлгені жөн. Баланың дұрыс жетілуінде адал тамақтың маңызы зор. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уә сәллям бұл туралы: «Ей адамдар! Шүбәсіз Алла барлық нәрседен пәк. Сол себепті адал және тазадан басқаны қабылдамайды». Қасиетті Құранда Алла тағала: «Ей пайғамбарлар! Адал нәрселерден жеңдер. Салих амал істеңдер. Өйткені мен сендердің істегендеріңді жақсы білемін» деген Мүминун сүресі 51-ші аяты. Бақара сүресінің 172-ші аятында: «Ей иман етушілер! Сендерге берген рызықтардың адалдарын жеңдер» деген. Сондықтан харам аш жеген адамның дұғасы қабыл болмайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уә сәллям ұзақ сапарға шыққандықтан шашы ұйпа-түйпа, үсті шаң тозаңға батқан, қолдарын көтеріп, «Уа, Раббым! Уа, Раббым!» деп дұға еткен бір адам туралы: бұл адамның ішкен жегені харам, кигені харам, хараммен қоректенсе, дұғасы қалай қабыл болады? дейді. Баланың жүрегіне иман сенімін орнықтырғаннан кейін, оларға намаз үйретіп, оны оқуларын қадағалау қажет. Әлемнің екінші ұстазы атанған Әл-Фараби, халық өткен өмір тарихын білмесе, өзінің өмір сүріп жатқан дәуірінің қадірін бағалай алмайды деген екен. Мағжан Жұмабаев тәрбиелеу бағыттары туралы: тәрбие 4 түрлі: дене, жан, ақыл тәрбиесі, сұлулық пен әдеп құлық тәрбиесі. Егер де адам баласына осы 4 тәрбие тегіс берілсе, оның тәрбиесі түгел болғаны. Бала мығым денелі, түзу ойлайтын, дұрыс шешетін, дәл табатын, ақылды болса, сұлу сөз, сиқырлы әуен, әдемі түрден ләззат алып, жан толқындырар. Лық болса, жамандықтан жаны жиреніп, жақсылықты жаны тілеп тұратын құлықты болса ғана адам баласының дұрыс тәрбие алып, шын адам болғандығы. Балам адам болсын деген ата-ана осы 4 тәрбиені дұрыс орындасын деген. Әрбір ата-ана перзентінің аман сау, көркем мінезді, парасатты, салихалы, табысты, абыройлы болғанын армандайтыны рас. Сенің табаныңа кірген тікен менің маңдайыма қадалсын деп жатады. Аздап ауыра қалса, жолы болмай жатса, жанын қоярға жер таппайды. Дәл осындайда ата-анаға берілген үлкен нығметтерді естен шығарып алмайық. Хадисте ата-ананың балаға жасаған дұғасының қайтарылмайтындығы айтылады.
Яғни, перзентін бәле жаладан сақтағысы келген кез келген ата-ана, шариғат көрсеткен дұғалармен өзі дем салып, сүннетте бұйырылған рәсімдерді жасаса жеткілікті. Ол үшін не істеу керек? Адамға пана болушы Алла, жамандықтан қорғаушы, жаратушы иеміздің өзі. Алла тағала өзінің кітабында жамандықтан қорғайтын, жақсылыққа бастайтын жолды анық көрсеткен. Ол қасиетті Құран аясындағы аяттар. Адамзаттың қас жауы, лағнеті шайтан десек, онымен күрес сәби, дүние есігін ашқан сәттен басталады. Әбу Хурайрадан радиаллаху анху. Жеткен хадисте былай делінген. Әр сәби дүниеге келген сайын шайтан оны түртеді, және бала шайтанның жанасуынан жылайды. Бұл Мәрия мен оның ұлынан. Басқалардың бәріне қатысты. Бұхари, Муслим. Неге? Өйткені Мәриямның анасы қызы дүниеге келген сәтте, оны және оның ұрпағын қуылған шайтаннан сенің қорғауыңды тілеп, сыйынамын деп дұға жасаған. Әли Имран сүресі, 36 аят. Баланы әртүрлі кесір мен бәлекеттерден, ауру сырқаудан сақтау үшін. Баланы әртүрлі кесір мен ауру сырқаудан аман сақтау үшін кешке, күн батқан шам кезінде жер бетіне жындар таралатын уақытта сыртқа шығармай үйде ұстау қажет. Себебі, Алла елшісі салаллаху алейхи уә сәлем хадисінде: балаларыңды түн басталарда, күн батар шақта өздеріне жақын ұстаңдар, өйткені расында осы уақытта жер бетіне шайтандар таралады, ал біраз уақыт өткеннен кейін балаларды жіберулеріңе болады. Алладан пана сұрайтын дұға. Бұл дұғаны бала сыртқа шығарда, қонаққа барғанда, кез келген уақытта жамандықтан Алладан пана сұрау үшін оқыңыз. Ибн Аббас радиаллаху анху. Ол, пайғамбар салаллаху алейхи уә сәлем Хасан мен Хусейнді пана сұратып, шын мәнінде сендердің бабаларың, Ибрахим, мұнымен Исмаил мен Исхақты пана сұрататын. Әйюзу би калиматилахи тәммә, мин кули шайтанин уә хәммәх, уә мин кули яйнил ләммәх. Әрбір шайтаннан және улы жәндіктерден, сондай-ақ әрбір сұқ көзден Алланың кәміл сөздерімен пана сұраймын деп айтатын деген. Бұхари. Барлық пәлекеттерден қорғайтын аятул курсиді оқу. Бұл аяттың әр түрлі жамандықтан, түрлі апаттардан сақтаушы, бәле жаладан, қайғы мұңнан арылтушы, ризықтың берекесін жеткізуші және шайтанды аластаушы қасиеті бар. Көлікке мінгенде де аят-әл курси оқу апаттар мен бәле жаланың алдын алады. Бұл аятта Алланың 17 көркем есімі қамтылған. Онда 55 сөз бар, оның әрқайсында 55 жақсылықтан бар. Бірде Алла елшісі салаллаху алейхи уә сәлем әлиге радиаллаху анху, сен Бақара сүресіндегі аятул курсиді оқуың керек. Оның әрбір әрпінде 1000 береке, 1000 рахымшылық бар деген болатын. Кімде кім парыз етілген намаздардан кейін аятул курсиді оқитын болса, одан соңғы намазға дейін аман есен болады. Бисмиллахир рахманир рахим. Аллаху ла илаха илля хуәл хайюл қайюм. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Мағынасы көктердегі және жердегі нәрселер оған тән. Оның құзырында өзінің рұқсатынсыз кім шапағат етеді? Олардың алдарындағыны да, арттарындағыны да біледі. Олар оның қалауынан басқа еш нәрсе білмейді. Оның күрсісі, білімі көктер мен жерді сыйдырады. Кімде кім әрбір парыз намаздан соң аятул курсиді оқыса, келесі парыз намазға дейін Алланың қорғауында болады деген. Бұл оқиға Англияның Лондон қаласында болған болатын. Оқиғаны баяндап берген полицей кейіннен исламды қабылдайды. Оқиға былай болады. Лондонда бір жаман көше бар еді. Ол жерде көбіне нашақорлар, араққа берілгендер тұратын. Сол көшеде бір қыздың зорлануымен 3 бірдей азамат қолға түседі. Тергеу барысында зорланған қыздан алдын сол көшеден бір хиджаб киген қыз өткені белгілі болады. Әлгі азаматтардан не үшін бірінші өткен қызға тимей, екінші қыздың зорланғанын сұрайды. Сонда әлгі азаматтар бірінші өткен қыздың жанында 4 бірдей денелі жігіттер, қазіргі тілмен айтқанда оққағары, телохранительдері болғанын айтады. Полицейлер әлгі хиджабтағы қызды іздеп тауып, тергеуге шақырып мән-жайды сұрайды. Хиджабтағы қыз: мен бір жұмыстармен кешке қалып қойдым. Алдымда 2 жол бар еді. Бірі ұзақ бірақ қауіпсіз болса, екіншісі қысқа қауіпті. Мен Раббыма иман келтірген құлмын. Раббым мені жалғыз қалдырамасын білдім де, тәуекел етіп қысқа жолды таңдадым дейді. Тергеуші: сіздің жаныңызда 4 оққағардың болғаны рас па? деп сұрайды. Қыз: жоқ. Жауапқа таң қалған тергеуші: бұл азаматтар сізді 4 адам қорғап келгенін айтуда дейді. Сонда хиджабтағы қыздың есіне сол көшеден өтерде, қасиетті Құран кәрімдегі аятул курсиді оқып өткені түседі. Алла тағалаға сансыз мақтаулар болсын.
Қанша адамдар біреуге қастандық ойласа, Алла тағаланың қалағанынан артық қастандық жасай алмайды. Сондай ақ кім біреуге жақсылық жасағысы келсе, Алла тағаланың қалағанынан артық жақсылық жасай алмайды. Пәлекеттер неден пайда болады? Алла тағала қасиетті Құранның Шура сүресінің 30 аятында: бастарыңа келген кез келген қасірет, екі қолмен істегендеріңнің салдарынан болады. Бірақ Алла көбін кешіп жібереді деп ұлы жаратушының сондай мейірімді әрі ерекше қамқор екендігін айтады. Сонымен қатар Құранның Әли Ғимран сүресінің 165 аятында өздеріне келген сәтсіздік, сендер жауларыңның басына келтірген сәтсіздіктің жартысындай-ақ еді. Сонда да сендер, бұл сәтсіздік қайдан келді дедіңдер? Бұл өздеріңнен, пейілдеріңнен болды деп айт. Мұхаммед, Алланың баршаға құдіреті кәміл деп көрсеткен. Адамның зұлымдықтан құтылудың бірден бір жолы алдымен өзі жамандық жасаудан тыйылып, Алланың хақ жолымен жүрсе ғұмыры ғибратқа толы болмақ. Сонымен қатар Алла тағаладан әркез тура жолда болуды сұрау, тілеу керек. Пайғамбарымыздың хадистерінің бірінде арақ барлық жамандықтың кілті делінген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уә сәлем, барлық ішімдік ақылдан адастырады, сондықтан ол харам. Алла тағала арақ ішуші мен іштірушіні, сатушы мен сатып алушыны, ашытып жасаушы мен жасаттырушыны, алған мен алдырушыны лағнет етті дейді. Арақ ішудің күнәсі үлкен. Арақ адамның ниетін бұзып қана қоймайды, оны адамдық келбетінен айырып, хайуанға айналдырады. Жүрегін қарайтып көңілін бұзады, абыройын кетіреді. Тек ақыл ойына ғана емес, денсаулығына, отбасына, туыс-туғандарына, айналасына, қоғамға жан-жақты зиянын тигізеді.